ни одного поражения. Чемпион WBO Global, WBO International и WBO... Аким, мені өзі айтып жүретін, сен негізі бойың ұзын, сен боксқа баратын баласың, мен білем сені мұқты бокс шығат деп, қайдан екен білмеймін, аким өзі сөйтіп мен айтып жүретін, өзіне бәлкім боксын ағам болу керек. Өзім негізі осы Алматы облысы Жазиралы Жаркент деген жерде дүниеге келгем. Ол жерден бізде шыны керек бала кезімізде спортқа қызығушылық өте мықты болды. Бірінші сыныптан бастап біздің жаңа кластағы балалар бәрі спортқа қызығушылығы мықты болып, жаңа әкелеріміз бізді спортқа қызықтырды. Соның себебі болу керек, біздің жаңағы кластағы балалардың бәрі күреске барды. Біздің жаңағы Жаркентте күрес болды, бірақ бокс болмады. Сонымен 2002 жылы Алматы облысы Іле ауданы қазіргі Өтеген Батыр кентіне көшіп келіп, сол жерде әкем мені алғаш рет бокс қалып барды. 5-ші сынып оқып жүрген кезім, 10-11 жасқы. Сол кезде содан бастап, былайша айтқанда бокс карьерам басталды. Бокс деген спорт, бұл таза мінездің спорты да. Бұл жерде мына балалар бар, футболды жақсы ойнайды. Бүткіл спорт, ойын спорттарын жақсы ойнайды, бірақ боксқа келген кезде әлсіздікті танытып, ақырына дейін айқаспайды. Бұл жерде сәл анау жаңағы батырлық мінез дей ме, сондай нәрсе керек те бокста. Бұл жекпе-жек болғандықтан, былайша айтқанда ер мен ердің арасында кім мықты екенін шешу үшін арналған нағыз спорт түрі деп ойлаймын. Бұл жерде сол жаңағы ерекше дарыннан бөлек, таланттан бөлек, еңбектен бөлек, бұл жерде мінез міндетті түрде керек. Көбінесе біз түзде жүреміз, көбінесе дайындықта боламыз, шетте боламыз, өзге елдерде боламыз. Отбасымды көп көре бермеймін. Жаңа отбасым мен былайша айтқанда өзімнің үйіме өзім қонақ сияқтымын ғой. Өзімнің үйіме өзім келгенде бір қонақ үйге келгендей боламын. Енді отбасы деген біз үшін бәрі ғой, шыны керек. Не істесек те жалпы бір атақтар жерге жетіп отсақ та, бір табыс тауып отсақ та, түбі сол отбасымыз үшін. Алғаш рет боксқа бардым, бірақ күн қатысып боксқа. Ертесіне жарыс қалып кетті да мені, бір жарысқа. Соны жарысқа барып, ұтылып қалдым енді. Бірақ бірден неге шығып кеттім да, жартылай финалға шығып кетіп, үшінші орын алып келдім. Ол жарыста жаңағы төреші жаңағы не істейді ғой, ескерту жасайды ғой, соны түсінбедім да мен ескерту жасаған. Бір ескерту жасайды, екі ескерту жасайды, қайта-қайта қайталай бердім. Содан мен айтқаным тыңдамағасын мен рингтен шығарып жіберді. Былайша айтқанда өзімнің правилам болды да, мен оның өзінің правиласы болды. Бокстың правиласы мен боксаспадым да. Әуесқой боксты айтатын болсақ, Санкт-Петербург қаласында 2013 жылы бір жарыста ресейлік боксшымен жұдырықтастым. Ол жекпе-жек YouTube-та бар, негізі көрсеңіздер болады. Ол жекпе-жекте былайша айтқанда мына әділетсіздік дейміз ғой енді, соның ашық бейнесі көрсетілгенде мен ұрып жатырмын,
қарсылас соққы жаққа жазылып отыр да, жаңа есеп қарсылас жағына жазылып отыр. Мен ұрам қарсылашқа жазылып. Сөйтіп соңғы енді былайша айтқанда бір 10 очко 15 очкодай ұтылып отырмын. Соңғы 8 секунд қалғанда қарсыласымды ұрып құлаттым да 3-ші раундтың соңында. Сол бір қызық жағдай деп айтсам болады. Қызылдағы мен көктегі ресейлік боксшы. Сіз жаңағы айтқаныңыз ғой, иә? Иә, мына міне құлатқан сәтін. Мына бірінші соққы дейді мына жерде қазір. Мынау нешінші раунд? Соңғы раунд. Соңғы раунд. 8 секунд қалды көрдіңіз ба? Счетті қараңыз, 18-26. Мынау еще мына ұрғанға дейін счет басқа шығып тұрды міне. Иә, 9 очко. Құлатпасаңыз, онда жеңіс анаға берейін деп. Құлатпасам болды міне. Бокстың денсаулыққа зиян екені белгілі ғой, жалпы қарапайым халыққа да енді күнде басыңыздан былайша айтқанда ұра беретін болса, ол жақсы емес қой. Дегенмен енді жақсы жерлерде бар. Қарапайым жекпе-жекке дайындық барысының өзі біраз денсаулықты алып қояды негізі. Мысалы, біз бір жекпе-жекке кем дегенде 2 ай дайындаламыз. Сол 2 ай уақытта былайша айтқанда күніге терлейміз ғой. Күніге терлеген кезде организм былайша айтқанда қиналады екен да. Әртүрлі жаңағындай ағзадағы витаминдер шығып кетіп отырады. Соның өзі ол уже дұрыс емес та. Ал жекпе-жектің енді өз барысын ол енді халыққа белгілі деп ойлаймын. Жалпы 90% удар, 90% соққы басқа кетеді. Енді көпшілігі қазір былайша айтқанда ережесіз жекпе-жек қауіптірек па, әлде бокс қауіптірек па деген сұрақ қойып жатады да. Бірақ ғалымдардың, спортшы мамандардың пайымдауынша бокс бұл ең қауіпті спорт дейді, өйткені 90% удар адамның басына жұмсалады. Енді әрине ана болғасын уайымдайды ғой, маған айтады, әлі де айтады мысалы. Балам осы жекпе-жектен қоясың ау деген сияқты сөздер айтады, бірақ іштей негізі қалайды менің жаңағы жетістікке жеткенімді, менің арманымның орындалғанын іштей қалайды, сондықтан маған әрдайым батасын, ақ батасын беріп отырады. Қарақшамды қарап жүрген жандар көбісі біледі, атқа қызығамыз, тауға қызығамыз, сол өзіміз таулы жердің баласы болғандықтан әрдайым жаңағы аңшылыққа шығып тазымызбен, бүркітпен ежелгі бабаларымыздың салтын ұстанып саятшылық жасап тұратынымыз бар. Арасында шабандоз болып көкпар тартып кететін кезіміз де болады. Қызығушылық бар енді бәріне, бірақ ең бастысы бокс. Келесі жекпе-жегінде алла нәсіп етсе, қазір келесі сөздер жүріп жатыр. Нақты айта алмаймын, өйткені қазір сөз бар ғой. Абай атамыздың ақырын жүріп, анықпас еңбегін кетпес саяға дейді ғой. Бұйырғанда осы бұйырған күні білесіздер, құдай бұйырса. Қазір енді былайша айтқанда жақсы жекпе-жек болады. Қазір супер орта салмақтан бүкіл версиялардан топ 15-ке кіріппін. Жақында мына WBA версиясы бойынша бірінші орында көшті бастадым, бірінші орынға шығып. Енді осы версиядан әлем чемпионы атанып, немесе IBF-тегі версиядан да қазір жақсы келатырмыз. Сол версиядың біреуінен ең бастысы әлем чемпионы болып, одан кейін қалған белдіктерді иеленіп, абсолюттік әлем чемпионы болу басты мақсатым.